Сондай-ақ мәжілісте кәсіпкерлік қызмет саласындағы жаңа реттеу саясаты заңын қарастырды. Құжатқа көңілі толмаған депутаттар екінші оқылымға дейін түзетуді тапсырды. Кәсіпкерлер есеп қисабын 2023 жылдан бастап тек электронды түрде жүргізу керек. Бұл ұлттық экономика министрлігінің ұсынысы. Бірақ интернет іздеп тентіреп кету былай тұрсын, ондай нұсқаны түсінбейтіндер де жетерлік. Кенжеке Көптілеуова ол үшін алдымен әзірлік жасалуы қажет деп санайды. Біреуінде электронды түрде істей алады, біреуінде істей алмаймыз мысалы. Электронды түрде мысалы біз білмегеннен кейін қате 1-2 санды қате кеткен жағдайда бізге мысалы пени ұрып штраф салуы мүмкін. Ауыл тұрғындары интернет аулап жүр. 768 елді мекендегі ғаламтордың жылдамдығы таспақаның жүрісінде. Ал 1200-дей ауылға желі тіпті тартылмаған. Жағдай 2025 жылға қарай жақсармақ. Депутаттар заң жобасының шикілігін байқап, мәжіліс төрағасы да мәселеге шүйлікті. Вы заранее ставите предпринимателей. Сіздер интернет сапасын жақсартпай, цифрлық құжатпен жұмыс істеуді үйретпей тұрып, кәсіпкерлерге күні бірін талап қоясыздар. Ақпараттық реттеу құралдарының ережелерін сақтамағаны үшін деп, салалық заңдарда жауапкершілік жүктегенсіздер. Демек алдымен өздеріңізді солай міндеттеу керек қой. 2023 жылдың 1-ші қаңтарына дейін 100% сапалы интернетпен қамтып алыңыздар. Міне мұны серіктестік деуге болар еді. Сондықтан депутаттар құжатты қағаз және электронды нұсқада өткізуді құптады. Бұған ұлттық кәсіпкерлер палатасы жан ұшырып араша түсуі керектін. Бірақ әр органға бір жалтақтап қалды деген сын естіді. Біз үкімет алаңында шығарылдық. Өрде осы уәкілетті цифрлық даму министрлік тарапынан біздің инфраструктура дайын емес, 2023 мен 2025 жылы өзгертейік деген ондай ескерту болмағандықтан заң жобасына 23 жыл деп енгізілген. Депутаттардың ескертулерін ескеріп, біз қолдап отырмыз әрине. Ал ұлттық экономика министрі болса антан, заң жобасын даярлауда алақұлалық байқамадым. Құзырлы органдар бірауыздан құптаған дейді. Қазір мен офисқа қайтқанда, мен Бағдат Мусинмен, дағы басқа әріптестермен, МПП атамекен палатасымен олармен сөйлесіп, біз осы мәселені шешіп көреміз. Құжатты сенатқа дейін сүзгіден тағы бір өткізу керек, яғни заң жобасы екінші оқылымға қалды.